Бүгінде еліміздегі егін алқаптарының 98% ғарыштан бақыланады. Ылғалдылық пен құрғақшылық деңгейін анықтайтын құралдардың көмегіне жүгінген шаруалардың да жұмысы жеңілдеген. Дегенмен еліміздегі агросекторды дамыту үшін әлі де серпінді жобалар санын арттыру қажет. Алматы облысында өткен егінжай күнінде сала мамандары осы мәселені талқылады. Қазақтың өсімдік және егіншілік ғылыми зерттеу институтының тәжірибелік алқаптарында дәнді әрі майлы дақылдардың жоғары сұрыптары өсіріледі. Мысалы, отандық ғалымдар будандастыру арқылы күздік арпаның екі жаңа түрін шығарған. Тәлімі жерлерге егілетін арман және шапағат атты арпа өнімді де мол береді. Осымен екінші, үшінші жыл қатарынан осы оңтүстік шығыста оңтүстікте егіп, осылардың тиімділігіне көз жеткізіп отырмыз. Соны қазір біз мына жаңа техниканы, комбайнды пайдаланып, біз қазір орып көрсетеміз, шығымдылығы өте жақсы. Сонымен қатар, бұрын біздің елімізде қатты дамыған мына сұлы дақылы. Сол сұлы дақылының сонда біз қолға алып, осы сұлы дақылының өсу қасиеттерін зерттеп, оның гектарына бар болғаны 20-25 килограмнан ғана егіп, жақсы өнім алатындыға көз жеткізіп отырмыз. Саланы цифрландыру арқылы егін алқаптарын ғарыштан бақылау жүйесі іске қосылды. Ол құрылғы топырақтың құнарының азаюын, өсімдіктердің биологиялық жетілуін, жердің органикалық саналуандығын, тіпті ауа райы өзгерісі туралы ақпаратты 95% нақты береді дейді мамандар. Биыл агропаркте сұлы мен майлы дақылдардың көптен бері егілмей келген түрлері өсіріліпті. Майлы әрі азықтық дақыл саналатын рапстың мал шаруашылығындағы орын ерекше. Бұл өсімдікті жеген мал қоңды келеді, әрі тез семіреді. Сиыр сүтті молынан беретін болады. Рапстың шөп балаусасынан 1 гектардан 510 центнерге өнім жиналса, ал майлы дақылдарынан 1 гектардан 52 центнерге дейін өнім жинауға болады. Елімізде 200-ден астам агроқұрылым, 177 мың шаруа қожалығы бар. Бірақ ауыл шаруашылығы ғылымсыз дамымайды, ал ғылым жетістігіне жүгінген шаруа ұтылмайды. Егінжай күнінде ауыл шаруашылық тауарларын өндірушілер мен шаруалар өзара тәжірибе алмасты. Заманауи агротехника мүмкіндіктері таныстырылып, инновациялық жобалар көрсетілді. Алмас Садуақас, Эдуард Кон, Хабар 24, Алматы облысы.